Жұлқынған асау тұлпарға, жабысып қалсын тақымың, жармасқан шақта көкпарға, жауыңнан бетер жақының. Мар қасқа десең, мар қасқа, қарашы шапқан қартқа не, құйғытып жетіп жармаста, жұлып ал, бол, бол тарт қане. Құрметті ағайын туыс, бауырлар, құда жекжаттар мен ат сүйер қауым. Ұлттық ойынымыз ұлықталып, дәстүріміз дәріптелетін, даламыздың думанды тойын дәлелдейтін ауданымызда дүбірлі көкпар.